Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылға 1 қыркүйектегі Қазақстан халқына жолдауында тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасын жүзеге асыруды тапсырды. Жаңа тарифтік саясат жүйелерді жаңартып, апаттарды азайтуға септігін тигізеді. Қазақстанда 2029 жылға дейін 62 мың шақырым инженерлік желіні жаңарту жоспарланған. Тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы бойынша осы мақсатта 3 триллион теңгеге жуық қаражат бөлінеді. Тартылған инвестициялардың арқасында инженерлік желілердің тозуы 2029 жылға қарай 20%-ға төмендейді деп жоспарланып отыр. Қазір Абай облысы бойынша электр желілерінің 97%-ы ескі. Тарифті көтерудің басты себебі электр желілерінің тозуы. Қазіргі таңда Абай облысы бойынша электр желілерінің тозуы 97,15%-ді құрайды. Мемлекет басшысының бұйрығы бойынша тарифті инвестицияға айырбастау, жаңа тарифтік саясатқа көшу бойынша жол картасын орындау үшін БЭСК акционерлік қоғамы қосымша іс-шаралар енгізу арқылы бекітілген тарифті және инвестициялық бағдарламаны өзгерту туралы өтініш берді. Бағдарлама салаға жыл сайын 400 миллиард теңгеге дейін инвестиция тартуға мүмкіндік береді. Ол энергия өндіруші ұйымдардың қолданыстағы активтерін реконструкциялауға, жаңғыртуға және кеңейтуге, сол арқылы энергия жүйесі қызметінің сапасын арттыруға және 2035 жылға қарай өндіруші қуаттардың тозуын 15%-ға төмендетуді қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Өтінімді қарау нәтижесі бойынша БЭСК акционерлік қоғамы Абай облысы бойынша табиғи монополиялық реттеу комитет департаментінің 11 шілде 2023 жылы 41 бұйрығына сәйкес бекітілген тарифті өзгерту туралы бұйрығын алды. Қазіргі уақытта БЭСК акционерлік қоғамы тарапынан жоғарыда айтылған бұйрық бойынша қабылданған шешімдердің бірнеше тармақтарын қайта қарастыруда. Жобаға сәйкес тариф инфрақұрылымға салынатын салымдар жүйесіндегі ашықтықты қамтамасыз етеді. Электр жүйесіндегі соңғы өзгерістер бізде жуырда ғана осы қоғамдық кеңес мүшелерімен қаламызда осы электр жүйесін тасымалдап тұтынушыға беретін организацияның мүшесімен кездесу болған болатын. Сол кездесуде енді ақырғы тарифтің көтерілуі осы 4 шілде күні болған болатын. Сол кездесуде айту бойынша ары қарай оның көтерілмеуі әзірге белгісіз деп отыр. Осы тұрақтанып қалатынына біз сенім білдіреміз. Тек қана сол тарифті көтерумен байланысты болып отыр, бірақ та жалпы да тағы да осы мемлекет тарапынан қолдау күтілуде. Егер сол қолдау нақтылық іске асқан жағдайда, мен ойлаймын, осы қала тұрғыны ретінде де, тұтынушы ретінде сапалы электр қуатына біз ие болатынымызға. Тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасы мүлік үйлер есебінен салаға инвестициялар тартуды көздейді. Осы арқылы желілердің тозу деңгейін төмендетуге болады. Бағдарлама төтенше жағдайлардың санын азайтып, қызмет көрсету сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Рүстем Қайратұлы, Малика Мұхтарова, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.